Сәлеметсіздер ме, құрметті ата-аналар, қадірлі оқушылар! 11 сабағымыз ы, і әріптері. Жақындатып көрсетейін. Құйыршығынан тастаймыз екі торкөз, жоғарыдан торкөздің түзу сызық, домалақ кішкентай етіп қайырамыз, үзбейміз, жоғары көтеріп, түзу сызықтың бойымен имек жасаймыз. Қайталаймын. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ы. І әрпі өте оңай. Түзу сызықтың бойымен астыңғы жағын имек етеміз, төбесінде нүктесін ұмытпаймыз. Тағы да бір рет түзу сызық, имек, нүкте, і. Бала толық машықтанғанға дейін астыңғы жақтарына өздеріңіз қосымша жазып беріп жүрсеңіздер болады. Келесі видеоға әбден бір әріпті үйреніп болған соң, бірақ өткеніңіз абзал болады.